Достар, бүгін біз Сәлем, достар, қалайсыңдар? Бүгін Бүгін біз не түсіріп жатырмыз? Видеоға түсеміз. Видеоға түсіп жатырмыз, себебі біз ертең бізде Альфияның туған күні. Соған не істейміз? Торт, Торт. Гүл алуға бара жатырмыз, иә? Тағы не аламыз? Шоколад аламыз. Шоколад аламыз, иә? Иә. Соны алуға бара жатырмыз, иә? Бізбен бірге болыңыздар. Біз торт алуға келдік, иә? Жүр, Иә. баламыз екеуміз торт Бүгін аламыз. біз Альфияға Бізде осындай Жансая тәттілері деген гүлдер сататын магазин бар. Сол жерден біз торт алуға келдік. Кіре ғой, Нұрәли, кір, аша ғой. Бізде осындай, вау, ішінде. Саламатсыздар ма, қалайсыздар? Бізге торт керек еді. Білмеймін, соны, қандай торттар бар? Мынау қандай торт? Жақсы ма? Так, бізде осындай магазиндерде торттар бар. Торттарды түсіре берейін, иә? Жоқ, сен түсірме. Мындайлар да бар екен, балдарға қызықтыратын. Мынау туған күннің шапкасы ғой, иә? А, күшті нәрселер бар екен. Мынандай алсақ, үйдің бәрін шашып тастаймыз, иә, Нұрәли? Сосын жинау қиын болып кетеді, иә? Күшті подаркілер бар екен, игрушкалар бар екен. Дәуде, біз әлі таңдаған жоқпыз не алатынымызды. Мынандай игрушка бар бізге, бірақ Альфия біздің мындай игрушкаларды онша қызыға бермейді. Жарайды, қазір торт алайық, одан кейін. Біз торт сататын магазинде мынандай «Бет жаз» деген алып тұрмыз. Тортымыздың бетін жаздыруға алып кетті. Қазір мына жерде небір торттар бар екен, ленталар бар екен, мындайлар бар екен, күшті екен. Кәні, қайсылар? Бұлар ататындар ғой, ішінен андай шариктер, нелер шығып ататындар ғой. Мамасы не? Альфияға. А, сатып алады. Келесі точкамыз мынандай гүлдер сататын жерге келдік. Альфияға Нұрәли Балбек біздің кішкене гүл бергісі келіп жатыр. Қазір кіріп гүл таңдаймыз, иә? Гүліңді көрсет, Нұрәли. Кімге алдың? Альфияға алдың ба? Және жеті деген шармен жүрекше ырғызып алдық, иә? Кән, маған қарай, енді сен көрінбей қалдың өзі. Жаным, майса қалды. Біздің Альфияға алған тортымыз. Осындай торт алдық. Бұл торттың атын ұмытып қалдым. Қазір мынаны іліп, салып, одан кейін свечасын жағып, Альфияға үрлететін боламыз. Біз Альфиямызды құттықтайын деп осындай гүліміз бар, шарымыз бар және тортымыз бар. Бір, екі, үш. Туған күніңменен, туған күніңменен, туған күніңмен, Альфия, туған күніңменен. Кел, үфір. Вау, молодец. Құтты туған күніңмен, Альфичон. Ей, жаным сол. Бетін сүйесіңдер ма? Әжесі бетінен сүйіп жатыр. Балпи, бетінен сүйесің ба? Әпшесінің бетінен сүйіп жатыр және Раяна бетінен сүйіп жатыр. Нұрхан бетінен сүйеді. Кән. Ей, жаным, жаным. Осылай, Альфия, қаншаға толдың? М? 7-ге толды, иә? Дәу қыз болдың ба? Сабақты жақсы оқисың ба? М? Торт ұнады ма? Әдемі ма? Күшті ма? Иә. А? Торттың шетінен тістейсің ба? Тістей бер. Вау, молодец.